28 маусым бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің кәсіби мерекесі. Осыған орай өңірдегі журналистерді даярлайтын Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінде аймақтық телеарна мен баспасөз өкілдері және осы мамандықты таңдаған студенттер дөңгелек үстелде бас қосты. Жиында қоғамның рухани жаңғыру контекстінде журналистер дайындаудың жаңашылдығы тақырыбында ой қозғалды. Қай кезеңде болмасын, бұқаралық ақпарат құралдары халықтың қоғамдық санасы мен көзқарасының қалыптасуына тікелей ықпал етеді. Сондықтан да бұл салада жұмыс істейтін журналистерге артылатын жүк те, жауапкершілік те мол. Ал Тараз мемлекеттік университетінде бүгінде журналистика факультетіне түсуші жастардың саны жыл сайын артып келеді. Сондықтан білім ордасы әсіресе соңғы жылдары нағыз маман дайындау бағытына ерекше ден қойып, жамбылдық журналистер мектебін қалыптастыруға үлес қосуда. Біз енді кәсіби телестудиямызды аштық. 18 миллионға жасадық. 10 есе одан көп қаражат бөлдік. Соңғы құрал жабдықтарын бәрін жинап өрге қойдық. Енді кәсіби камералар алдық. Мүмкін бүгін балаларымыз әлі практикадан әрі жақсы бір әлеуметтік жобалар түсіруге толық мүмкіншілік алды. Жылда біз мына журналист болғым келеді деген 9-ші, 10-ші, 11-ші сыныптардың арасында талантты жастарымызды тартып, соның жеңімпаздарына университетке келсе әртүрлі жеңілдіктер жасап жатырмыз. Жиында жас мамандарды тәрбиелеуге үлес қосып жатқан бірқатар бұқаралық ақпарат құралдары басшылығына оқу орнының ректоры алғысын жеткізді. Оларға Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы төсбелгі мен алғыс хаттар табыс етті. Мұнан соң жиналғандар жас журналистпен кәсіби маман тәрбиелеу жайында ойларын ортаға салды. Қазір көп деген журналистер мына жастар, журналистика дегенді ана жерге барып хабар жазып келмеген ғана деп түсінеді. Ондай емес. Журналист деген бес аспап болу керек. Ол ақын, ол жазушы, ол тағы не публицист деген сияқты. Әлбетте ол өте қиын, инемен құдық қазғандай мамандық қой бұл журналистика деген. Сондықтан мына біздің бірте деп атқан түлектеріміз осы мәселені естеріне шығармаса. Иә, қандай сала болмасын, мамандықты шынайы таңдай білу маңызды рөл атқарады. Өйткені мамандыққа деген адалдық оның қандай да бір қиындығы мен ауыртпашылығына төзе білуге баулиды. Бас қосуға жиналғандар осындай ортақ ойларымен қатар қарымды журналистер оқу орны базасында жиі жастарға арнайы лекция өткізуді жөн деп білді. Сонымен қатар аймақтық ақпарат құралдарының өкілдері әріптестік байланысты жандандыру мақсатында студенттерді үнемі газет пен телеарнаға тәжірибеден өтуге шақырды. Мархабат Копосынова, Ерболат Дәулетәлі, жаңалықтар қызметі.